Қызық Таймстың қызықтары жалғасуда. Сахнада біздің досымыз, керемет әнші, композитор, саксофонның құлағында ойнаған өнерпаз. Жай ғана красавчик жігіт. Ермек Медена! Қарсаңыздар! Қош еметтеріңіз, қаттырау, қаттырау! Қош келдіңіз, Ермек. Рахмет. Қиналып тұр. Саксофонмен жауап бере сал, оңай сияқты ғой, Ерекең. Қош еметтеріңіз, достар. Негізі, сіздің дауысыңыздан көрім, саксофоныңызды жиірек еститін сияқтымыз. Сонымен саксофон аспабының шебері Ермек Меденов. Қандай жаңалықтарыңыз бар? Жаңалымыз өте көп. Қайсыдан бастайын? Енді... Қалағандан баста. Енді жаңа творчестваға келетін болсақ, өнерге келетін болсақ, бір екі-үш клип түсірдік. Жаңа қарындасыммен, апайыммен, айданамен, назыммен ана қарынап бір бейне баян жаздық. Сонымен қатар өзімнің жеке бейне баян бір жақсы бір әнге. Тамаша, не дейді? Қобалжып тұрмын. Неге қобалжып тұрсың? Білмеймін, сен де. Қобалжып тұр, қолдап жіберейік. Қаттырақ қана. Өзім бір сөйлей алмай қалам ба, сондай болып қалам. Енді сен сөйлей алмасаң, саксофон мен ақ жауап бер. Мен өмірім жасылай оңайырақ сияқты. Болды, болды. Ендеше, құрмет достар, шағын эксперимент. Біз сізге белгілі бір ситуацияны береміз. Сіз сол ситуацияға сай әуен айтасыз. Кестік пе? Қарап көрейік. Сол арқылы бір... Мелодия, саксофон үнімен шағын оқиға. Оқиға ойнап көреміз. Дайынсың ба? Көрейік. Кеттік. Кеттік. Мәссаған десем. Яғни біздің Ермек адамның тілінен көрі музыканың тілімен жақсырақ сөйлейтін азамат. Сондықтан дәл осы экспериментті жүзеге асырып көрейік. Музыкалық оқиға. Кеттік. Бір жігіт ұйқысынан ерте тұрып, таңды жақсы көңіл күймен қарсы алады. Одан кейін ұйқыдан керіліп тұрып, жақсылап киініп, тренировкаға, яғни жаттығуға шығып кетеді. Өзінің әдеттегідей үйреншікті саябағымен жүгіріп келе жатып, алыстан бір қызды байқап қалады. Ол қыз ештеңені байқамай жүгіріп келе жатты. Жігіт ана қыздың артынан жүгіріп, тоқтатып барып, танысқысы келеді. Қызды енді қуып жетіп аларда алыстан бір BMW сигнал береді. Ол көліктің ішінен дәу-дәу денелері айналып кеткен, иықтары тоқпақтай төрт серьезный жігіт шығады. Ол жігіттер ана жігітке қарай бара жатады. Ой,
Бәрекелді. Қыздың жігіті серьезный жігіттерді көріп, оларға күмәнмен қарай бастайды. Оларды көрген жігіт алдарына қарамай қаша бастайды. Қалған жігіттер оны артынан қуады. Жігіт қашып келе жатқан жерінен ана қызға қайтадан соқтығысып қалып, олар бір-біріне ғашық болып қалып, екеуі бақытты өмір сүреді. Бәрекелді өрме достар, енді! Қызықтаймыз бағдарламасында! Нағыз музыкант Ермек Меденов.